Сәлем оқушылар! Бүгінгі біздің Қазақстан тарихы бойынша курсымызға қош келдіңіздер. Біз сіздермен бүгін 5-ші сынып бағдарламасындағы адамзаттың пайда болуы деген алғашқы сабағымыздан бастаймыз. Жалпы адамның шығу тегі туралы қазіргі көзқарастарға келетін болсақ, жалпы жер бетінде адам осыдан 3 миллион жыл бұрын пайда болды деп ғалымдардың деректерінде айтылады. Ол алғаш рет осы орталық солтүстік шығыс Африка, орталық Азия жерлерінде, оңтүстік Азия аумағында қалыптасқан екен, кейіннен жер шарының барлық аумағына таралған. Адамның ең алғашқы құралдардың жасаған өзінің дәуірі бұл тас дәуірі деп аталады. Адамзат баласының тастан жасалған құралдардың өндіруіне байланысты, пайдаланылған уақытына байланысты тас дәуірі деген атқа ие болған. Еңбек құралдарының сол кезде тас дәуіріне зерттеуіне байланысты, жаңа игеруіне байланысты археологтар палеолит, мезолит, неолит деп үшке бөліп, үш кезеңге бөліп қарастырады. Әр кезеңнің өзінен жаңадай жетілген еңбек құралдарымен танымал. Тарихта ең ұзаққа созылған бұл ежелгі тас дәуірі палеолит. Біздің заманымыздан бұрынғы 2,1 миллион жылдан біздің заманымыздың 12 мың жылдығына дейінгі аралықты қамтиды. Палеолиттің өзі ерте палеолит, бұл 2,6-дан біздің заманымыздан бұрынғы 40 жылға дейін болса, кейінгі палеолит 40-12 жылдар аралығын қамтиды. Ал кейінгі және ертеде бөлінгеннен кейін ерте палеолиттің өзі Алдувей, Ашыл, Мустия үш кезеңнен тұрады. Алдувей кезеңі 2,6-дан 800-ге дейін, Ашыл 800-ден 140-ға дейін, Мустия 140-тан 40-ға дейін. Палеолит дәуірі өте ұзаққа, шамамен 3 миллиондай жылға созылған дейді. Осы уақыттың ішінде адамдарда көптеген ірі өзгерістер орын алған. Адам баласының тұлғасының қалыптасуы, бет бейнесінің қалыптасуы, ой санасының дамуы, Африка жерінде пайда болып, кейіннен әлемнің барлық жер бетіне таралуы, тас құралдарын үнемі жетілдіру түсуі сапасының жақсаруына алып келген. Енді адамзаттың даму тарихына келетін болсақ, бұрынғы алғашқы адамдар қазіргідей болмаған. Олардың түр тұлғасы, бет бейнесі, ойы, санасы бізден әлде қайда өзгешерек болған. Олардың бойы да салмағы да өскен, кейіннен адамның жаңада бет пішіне қазіргі бет пішінге ұқсап келген. Жер бетіндегі ең алғашқы адамның қаңқасы бұл Танзаниядағы, жаңа Шығыс Африкадағы Алдуи шатқалынан табылған. Бұл ежелгі адамды зерттеушілер оның дене бітімінің жанынан жаңағыдай тас құралдарын жасай білу қабілетіне қарап оны епті адам деп атаған. Алғашқы адам тектес гоминидтер бұл ірі маймылға ұқсас болып келген. Осы адамға ұқсас тіршілік иелері осыдан 2,5 миллион жыл бұрын өмір сүрген. Адамзаттың келесі жаңада епті дайымнан кейінгі екінші дамуы бұл тік жүретін адам. Оларды ғылымда жаңадай питикантроп деп атайды. Питикантроптың қаңқасы алғашы 1891 жылы Ява аралынан табылған. Оның мөлшері шамамен 1 миллион жыл бұрын. Одан кейінгі адамның сатысы бұл синантроп немесе Қытай адамы, себебі солтүстік Қытай жеріне табылғаннан байланысты сондай атау алған. Бұл шамамен 500-200 мың жыл бұрын өмір сүрген адам. Адам дамуының келесі сатысы бұл неандерталь адам. Оны тұңғыш рет Германияның неандерталь деп аталатын жерінен тапқандықтан оған неандерталь деген ат берген. Және де осында неандерталь бала бұл Өзбекстандағы Тесіктас деген үңгірден табылған. Неандерталдықтардың жалпы 235 мың жыл бұрын өмір сүрген деп айтады. Алғашқы адамдардың қазіргі адамдардан айырмашылығы олардың ірі маймылға ұқсауы, денесінде қалың түктердің болуы. Жаңағы айтып кеткен 4 адам сатысы бұл сол кездегі ерте палеолитке жатады. Ал кейінгі палеолитте адамдардың жаңағы саналы адамның қалыптасуымен танымал. Ол туралы да айтатын боламыз. Жалпы ерте палеолитте адамдардың біздің жерімізде табылған тас тескіш, қырғыз, немесе жаңағыдай кескіштердің барлығы осы палеолитке 1 миллион жыл бұрын қолданылған құралдардың жатады.
олардың осы құралдардың табылуы Жамбыл облысы Арыстанды өзенінің бойынан Қазақстанның оңтүстігіндегі Қаратаудан табылған. Бұлардың барлығы 1 миллион жыл бұрын қолданылған. Алғашқы адамдардың көне іздері Маңғыстау түбегіндегі Шақпағата, Қазақстанның оңтүстігіндегі Шабақты, Қазанғап, Тәңірқазған деген қоныстардан табылған. Алғашқы адамдарда қоныс және тұрақ деген екі атау болған. Қоныс дегеніміз жаңағыдай ұзақ уақыт қыстап шығатын жерді айтса, тұрақ деп жаңағыдай белгілі бір уақыт мөлшерінде ғана өмір сүрген жерді айтқан. Жаңағыдай үңгірлерін. Жаңа Қазақстан аумағында осындай құралдардың табылуына байланысты алғашқы адамдар 1 миллион жыл бұрын өмір сүрді деп айтады. Осы алғашқы адамдар өздерінің тамағын тауып, ары қарай өмір сүру үшін адамдардың тобыры болған. Бұл тобыр сол кездегі табиғаттың қаталдығына, қиыншылығына қарсы өмір сүруге өте тиімдірек болған. Және де бұл тобырда 20-30 ересек адамдардан тұрған. Бұл тобырмен бірігіп олар өздерінің күнделікті тамағын тауып жеген. Сол кезде алғашқы адамдар тасты өңдеді. Тастарды өңдеп түрлі өздеріне керекті құралдар жасады. Әлем бойынша ең көне тас құралдар Шығыс Африкадағы Алдуи шатқалынан табылған. Бұған шоппер және чоппинг деген жаңағыдай құралдар жатады. Және де талға алғашқы адамдардың айналысқаны бұл терімшілік және аңшылық. Терімшілік жаңағыдай жемістерді теру арқылы, ал аңшылық болса сол кездегі ірі бизон, мамонт деген жануарларды аулау үшін қолданылған. Алғашқы адамдардың өмірінде сол кезде өздерінің жыртқыш жандардан қорғану үшін тамақ табу үшін еңбек құралдарын жетілдіру қажет болды оларға. Мұндай құралдар оларда манафас деп аталған. Бұл манафас дегеніміз екі жағынан тасты сындыра отырып жүз шығарған. Ал бифас деген бұл манафас деген бір жағынан, ал бифас деген осы екі жағынан өңдеуді айтқан. Сол кездегі ашыл замандағы тас құралдардың жетіле түсуі, қолшапқының, жарғыштың пайда болуы. Қолшапқы дегеніміз бұл 35 сантиметрге дейін жететін екі жағын ұсақтап жарып жасалған құрал атауы. Енді палеолиттен неолитке дейінгі алғашқы адамдар осындай тастан жасалған құралдарды күнделікті пышақ етіп, найзаның ұштарына байлап, бұрғы етіп, қашау етіп, күнделікті қолданыстарында қолданып жүрді. Алғашқы адамдардың адам мен маймылдың негізгі айырмашылығы бұл еңбек құралдарын жасай білуінде. Осы ретуш деген әдіс бар. Бұл ретуш әдісі дегеніміз бір қабат өңделген тас құралдардың жүзін жасау арқылы өткірлеу. Яғни сол кездегі адамдар қырғыштардың жүздерін ретушпен өңдеп отырған. Мустей кезеңдегі адамдардың негізі Қазақстанның орталық және шығыс аймақтарын игере бастаған. Бұл обалы сай, мұзбел, қанай деген қоныстардың табылуы. Шығыс Қазақстандағы қанай қонысының табылғаны сол кездегі 140-132 мың жыл бұрын екендігінің айғағы. Археологтар Шығыс Қазақстан, оңтүстік Қазақстан өңірінде мустейге кезеңнің тұрақтарын тапқан. Олардың ішінде Шоқан Уәлиханов деген тұрақ бар. Және палеолиттегі ең бір ірі өзгерістердің бірі жер бетін ұлы мұздық басуы, өте суықтың болуы. Мұз басу дәуірі осыдан 100 мың жыл бұрын. Ал мұз 13 мың жыл бұрын аяқталған. Осы мұз басу дәуірінде көп жануарлар қатты суық болғаннан кейін қалың түкті жануарлар өмір сүрді. Ал одан кейін мұз ерігеннен кейін ірі жануарлар негізінен жойылып кеткен. Ірі жануарлардың сүйектерін адамдар баспана ретінде де қолданған. Отты пайдалану. Ертегі адамдар сол кезде отты пайдалануды, от жағуды білмеген. Соған байланысты олар оттың орнына найзағайды қолданған. Найзағай түскен жердегі отты өшіріп алмас үшін барын салған. Осы Айбат, Обалы сай және де Шығыс Қазақстан жеріндегі көптеген Қозыбай тұрағынан шапқы және де екі жағы өңделген құралдар табылған. Мустей кезеңінде Арыстанды, Шоқан Уәлиханов атауымен аталған тұрақтар бар. Батыс Қазақстанда Шақпағата, Орталық Қазақстанда Ағадыр ауданында Семізбұғы, Батпақ дегендер, бұлардың барлығы кейінгі палеолитке жататын қоныстар.
Тұрақтың сол кездегі батпақ деп аталатын тұрақ болды. Бұл ең көрнекті ескерткіштердің бірі. Мұнда жер 6 метр тереңдікте орналасқан. Тұрақтың мөлшері біздің заманымыздан бұрынғы 30-25 мың жылдықтар. Бұл жерден жалпы саны 300-ге таяу тас құралдар табылған. Еңбек құралдарының болуы, дротик, гарпун, болостардың қолданылуы, ретуш әдісінің одан әрі жетілуі, бұның барлығы бізде кейінгі палеолиттің жаңалықтары. Кейінгі палеолиттегі ең бірі жаңалықтардың бірі, бағана айтып кеттім, бұл саналы адам. Саналы адам біздің заманымызда бұрынғы 40 мың жылдықта адам баласының дамуының жаңа кезеңі. Қазіргі адамға ұқсас адамның қалыптасуы, епті адамның, сол ең алғашқы епті адамның саналы адамға қарағанда миының жаңағыдай жетілуі, адамның еңбегі арқылы жетіліп, оны жаңағыдай сөзінің дамуы, миының дамуына әкеліп соққан. Неандерталдан кейін бұл саналы адам 40 мың 30 мың жыл бұрын саналы адам, яғни қазіргі адамдар қалыптасқан. Саналы адамның сүйегі алғашы Францияның Кроманьон үңгірінен табылған. Сондықтан да ол адамды кроманьондық деп те атаймыз. Саналы адамның басқа адамдарда ерекшелігі бұл діни наным сенімдерінің болуы, жаңағыдай үңгір қабырғаларында түрлі суреттер салуы, сөйлеуі. Бұның барлығы сол кездегі алғашқы адамдардың жетістігі. Жалпы айтқанда, біз сіздермен адамның 5 түрін айттық. Бұл епті адам, петикантроп, синантроп, неандерталь, және де ең соңғы кезең бұл саналы адам деп. Сол кездегі алғашқы адамның рулық қауымы туралы айтатын болсақ, алғашқы адамдарда бірінші матриархат болған, яғни аналық рудың сол кездегі. Осы туыс жаңағыдай керісінше әкенің рөлі емес, ананың рөлі жоғарырақ болған бұл кезде. Сол кездегі адамдар бірте-бірте туысқандарының ұжымына рулық қауымға айналған. Бұл шамамен саналы адамның тұсында болған оқиғалар. Әрбір руда бірнеше ондаған рулас адам болады. Олардың ішінде жаңағыдай біреуі жеміс жидек терсе, біреулері жаңағыдай басқа нәрсемен айналысқан. Көбінесе әйел адамдар жаңағыдай үңгірді тазалап, тамақ дайындап, терімшілікпен айналысқан. Енді көсемдер деген болған, бұл көсемдер сол кездегі ру ішінде болып жатырған оқиғалардың барлығын шешіп отырған, ақсақалдар даулы мәселелерді шешіп, аң аулайтын, мал жаятын жерлерді айтып отырған. Біз сіздермен палеолиттегі болған оқиғалар туралы айттық, енді бізде тас дәуірінің екінші кезеңі палеолит пен неолиттің арасындағы көпір болып тұрған мезолит туралы айтатын боламыз. Мезолит бұл біздің заманымыздан бұрынғы 12-5 мың жылдықтар аралығын қамтиды. Жалпы Қазақстан жерінде мезолит дәуірінің ескерткіштері аз табылған екен. Мезолит дәуірінде көптеген жаңалықтар болды, оның бірі микролит, микролитті игеруі, одан кейін садақ пен жебенің пайда болуы. Садақ пен жебенің пайда болуы сол кездегі аңдарды алыстан атуға мүмкіндік беруі, бұрынғыдай ірі аңдардың жер бетінде болмауына байланысты. Мезолит заманында күн жылыды, Европа жерінде алып мұздықтар ерей бастады, дүние жүзінің су деңгейі жаңағыдай көтерілді. Әсіресе қазіргі Каспий, Қара теңіз, Балтық теңіздерінің суы қатты көтерілген екен. Мұздықтардың еруі күннің жылуына әкеп соқты. Мезолит дәуірінде ірі жануарлар жойылды, ағаш құралдарды жаңағыдай ағашты құрал ретінде пайдаланды адамдар, әсіресе балта жасауда, баспана жасауда, одан кейін қайық жасауда осы мезолит дәуірінде қалыптасты. Жебелі садақтардың болуы, ұсақ аңдарды аулауы, және де өзен көлді қайықтар арқылы, салдар арқылы кешіп өтуге болатыны, балық аулауға болатындығы туралы осы мезолит дәуірінде адамдардың жаңағыдай миының жеткені, санасының дамуынан байқауымызға болады. Осы біздің қазақ жерінде мезолит дәуірінің ескерткіштері Есіл, Тобыл, Жайық, және де Ертіс өзендерінің бойында Сыр бойы, Арқа жерінде, Балқаш маңында табылған. Нақтырақ айтсақ, Атбасар маңындағы Тельман, Қарағанды жағындағы Әкімбек, Көкшетау аумағындағы Виноградовка, Торғайдағы Дүзбай, Маңғыстаудағы Қызылсу, солтүстік Қазақстандағы Мичурин, Боголюбово және Явленко. Бұлар сол кездегі мезолит заманының қоныстары. Олар аң аулауға қолайлы жерлерді іздеді, аңдардың соңынан еріп, жиі қоныс аударып отырған.
жаңа палеолитте бізде рулық қауым пайда болды, иә. Енді рулық қауымның нығаюы сол кезде өте қатты күшейген. Ер мен әйелдің арасында еңбек бөлінісі қалыптасқан. Әйел адамдар жаңағыдай терімшілікпен айналысса, ал ер адамдар аң аулаумен айналысқан. Енді сол кездегі қауым қариялар, ересектер және балалар деп бөлінді. Балалар ересектер тобына өту үшін инатация немесе бағыштау деген жаңада қазір кетілмен айтсақ емтихан сақ тапсыратын болған. Мал шаруашылығының пайда болуы да осы мезолитке тән. Себебі үнемі адамдар жайылымын ауыстырып, өздері аңдардың соңынан ілесіп отырған. Мезолиттік аңшылар бір жерде ұзақ тұрақтамағандықтан баспаналары да тұрақты болмаған. Олар баспананы жаңағыдай ағаштан құрап, одан кейін осында жаңағыдай қабырғамен көміп, жаңа кішкентай қана көшіп қонуға ыңғайлы ғана үй баспаналары болған. Аң аулаудан мал өсірудің қалыптасуы, сол кездегі адамдар аң аулап жүргенде малдардың кішкентай төлдерін жаңағыдай өздерімен бірге алып келіп, оны бағып қағып, одан жаңағыдай өнім алуға болатынын байқау болады. Жаңағыдай алғашқы қолға үйретілген жануар бұл ит деп айтылады. Енді сөйтіп мезолит дәуірінде алғашқы адамдардың мал шаруашылығы пайда болды. Және егін шаруашылығының шығуы бұл терімшілікпен айналысып жүрген адамдардың егінді теріп алып келе жатқанда өнімнің жерге түсіп қалып, одан ары қарай өсіп жетілуі. Бұл сол кездегі егіншіліктің пайда болуы. Бұл дәуірдегі адамдар сол кезде балықты тамақ ретінде көп қолдануымен де танымал кезең. Мезолиттің кезеңі сол кезде Евразияда, Евразияның қиыр шығысы Америка құрлығында адамдардың игілігіне айналуы, яғни игере бастауы. Жалпы сіздерге мезолит заманындағы жаңалықтар тақырып түсінікті болды деп ойлаймын. Келесі біздің айтатынымыз бұл жаңа тас дәуірі, нақтырақ айтсақ неолит. Неолит біздің заманымызда бұрынғы 5-3 мың жылдықтар аралығын қамтиды. Неолит бұл тас дәуірінің соңғы кезеңі. Жаңа тас дәуіріндегі адамдар бұрынғы адамдардан күнделікті тұрмысқа қажетті нәрселерін қолдана бастады. Неолитте тас өңдеудің техникасы өте гүлденді. Адамдар тасты бұрынғыдай емес, өте мықты жоғары деңгейде игере білді. Тас балталардың, тас кетпендердің, дәнік күштердің сол кезегі шаруашылыққа қажетті адамзаттың өзіне керек нәрселерді жасап алумен, тастардан жасап алумен танымал. Неолит дәуіріндегі адамдардың қолы жеткен өндіріс күштерінің барлығы сол кездегі жаңа жаңалықтар болды. Соның ішінде қыш құмыра ісі мен тоқымашылық оларда жақсы дамыды. Және де өндіруші шаруашылық пайда болды. Адамдар өнімді өндіріп, құрал сайман жасауда жеткен жетістіктері тарихта неолит төңкерісі деген атпен қалды. Өндіргіш шаруашылыққа көшу дегеніміз еңбек құралдарының қарқынды дамуы арқылы адамдар аң аулау арқылы, терімшілік арқылы өмір сүріп жүрген адамдар енді мал шаруашылығы мен егіншілікті тұрақты қолдана бастады. Себебі олардан өнім өндіріп отырды. Жаңағыдай малдың киімін, терісін киім ретінде пайдаланса, ал жаңағы сүтін тамақ ретінде, ал егінді жаңағыдай егіп, жерді теселі, жерді жыртып, егін егуге болады. Туралырына да таяқ қазғышпен жерді қазып өнім өндіре бастады. Мал өсірудің зор маңызға ие болуы осы кезде мал шаруашылығымен айналысуы. Және де еңбек бөлінісінің пайда болуы. Тас дәуіріндегі адамдардың сол кезде неолит кезінде адамдар бір адамдар мал шаруашылығымен айналысса, бір адамдар егін шаруашылығымен айналысты. Осылайша қоғамдық еңбек бөлінісі пайда бола бастады. Неолит заманында себет ыдыстар жасауды үйренді адамдар. Жаңағыдай жіңішке шыбықтарды бір-біріне тоқу арқылы себет ыдыстар жасауға болатындығы. Бірақ мұнда ыдысқа су құюға болмайтындарын біледі, себебі су оның ішіне ағып кетеді ғой. Енді олар суды ұзақ сақтайтын, ішінен ешқандай да сұйық затты сақтауға болатын нәрселерді іздей бастайды. Осылайша адамдар балшықтан қыш құмыраларды неолит заманда қыш құмыраларды жасау үйренеді. Бұл тарихта қыш құмыралар заманы дегенде атпен танымал. Егіншілік пен мал шаруашылығы жеделдегеннен кейін егінге жаңағыдай су құюға ыдыс керек, малдың сүтін сақтайтын ыдыс керек, осыған
керамика жасауды үйренді. Сол кезде адамдар өте қарапайым болған, ыдыс жасауда саз балшықты қолданған, қыш ыдыстарды жасаған екен. Тастан, сүйектен жасалған еңбек құралдары, әшекей бұйымдар. Жаңа тас дәуірінде орасан жаңалыққа ие болды. Дәніккіштер, теселер, орақтар, адамдардың тастарды жылтыратып тегістеуі, оларды бір-біріне қаратып дәніккіштер жасауы. Осының барлығы неолиттегі жаңалықтар. Неолиттің тұрақтары сол кездегі олардан сәндік әшекей бұйымдар табылған, Балқаштың оңтүстік шығысындағы неолиттен жаңағыдай кварцит пен яшмадан жасалған. Бұл кварцит дегеніміз ашық түсті тау жынысын түзуші мөлдір минерал. Одан әртүрлі зергерлік бұйымдар жасалса, яшма дегеніміз жолақ-жолақ болып келетін, табиғатта сирек кездесетін металдың бетін тегістеуге пайдаланылған екен. Неолит заманындағы тұрақтар оңтүстік Қазақстан жеріндегі Қараңғыр жерінен түрлі әшекей бұйымдар табылған екен. Неолиттік тұрақтар сол кезде бұлақтық, өзендік, көлдік, үңгірлік деп төрт түрге бөлінеді. Бұлақтың, өзеннің, көлдің, үңгірдің қасына орналасуына байланысты. Қазақстан аумағында жалпы саны 800-ге жуық неолит тұрақтары табылған екен. Шығыс Қазақстандағы Усть-Нарын, Орталық Қазақстандағы Қарағанды, Зеленая Балка, солтүстік Қазақстандағы Пенки. Ертістен Есілге дейінгі аралықтардың барлығында жаңатас дәуірінің тұрақтары орналасқан. Ең көнесі осылардың ішіндегі бұл 5000 жылдыққа жатады. Сол кездегі және де Түлкібас ауданындағы Қараңғыр тұрағы, Қызылордағы Сексеуіл тұрағы, солтүстік Қазақстандағы Пенки, Жезқазған жерінің өзінде 150-ге жуық көне жерлеу орындарының табылуы. Бұның барлығы неолит дәуірінің ескерткіштеріне жатады. Неолит дәуірінде аналық рулық қауымда өмір сүрді, олар бірікті, ұжым болып еңбек етті, еңбек құралдарының барлығын ұжым мүшелері бірігіп жасады. Бұл кезең, неолит кезеңі сол кездегі тайпалық одақтың құрылуына әзірлік болып табылады. Енді біз сіздермен бірге жаңағыдай палеолитті, мезолит, неолит деген тас дәуірінің үш кезеңін аяқтадық. Және де бізде инеолит деген бар. Бұл инеолит тас дәуіріне кірмейді. Себебі адамдардың алғашқы металы, мысты таспен бірге қатар өндіруіне байланысты. Инеолит сөзі осы тас мыс тас ғасыр деген мағынаны білдіреді. Біздің заманымыздан бұрынғы 3000-1800 жылдарда аралығында. Алғаш рет адамдар 5000 жыл бұрын мыс өңдеуді үйренеді. Оларды жаңадай мысты кездейсоқ ашуында тастарды жинап жүрген кезде отқа мыстың түсіп кетіп, оның көлемін өзгерте алатындығы балқитынын байқайды. Және де мыс өңдеу тарихта ең алдымен Қазақстан аумағында пайда болуы мүмкін деген ғалымдардың пікірі бар. Және де біздің заманымыздан бұрынғы 3-ші мыңжылдықтың соңына қарай мысқа қажетті мөлшерде қалайыны қосып, қоланың дамуын алып келеді. Орталық Қазақстан негізден ежелгі металлургия отаны болып табылады. Орталық Қазақстан, Шығыс Қазақстан жерлерінде мыс кен өндіретін орындар болған. Жезқазған өңірінде мыстың көлемі 100 мың тоннадан асты деп айтады. Инеолит дәуіріндегі еңбек құралдарының жетілуі сол кезде шеберлердің мысты игеруіне, мысты балқытып, одан түрлі әшекей бұйымдарды немесе өздеріне қажетті құрал жабдықтарды жасаумен танымал. Ең алғашқы ірі қоғамдық еңбек бөлінсе, егіншілік пен мал шаруашылығының бөлінуі немесе аталық рудың орнауы осы инеолитке жататын жаңалықтардың бірі болып келеді. Алайда еңбек құралдардың жетілуі барысында мыстас дәуірі еңбек бөлінісі толық орнықты. Адамзаттың даму барысында еңбек құралдары үнемі жетіліп отырды. Сондықтан да адамның ойлап тапқанының барлығы еңбектің өнімі деп атаймыз. Патриархаттың бекітілуі. Бұрын алғашқы адамдарда матриархат болса, енді патриархат келді. Бұл ер адамдардың рөлінің жоғарылауы, жаңағыдай әкенің рөлінің болуы. Қазақстан аумағында инеолит дәуірінің ең керемет жаңағыдай тұрағы бұл Ботай мәдениеті деп аталады. Ботай мәдениеті бұл солтүстік Қазақстанның мыстас кезеңіне жатады. Біздің заманымыздан бұрынғы 3-2 мыңжылдықтар.
Осы тұрақта қазу барысында 158 тұрғын үй табылған, үйлердің қабырғасы жануарлар терісімен қапталып, ортасында ошақ орнатылған екен. Ботайлықтардың сол кезде 70 мың жылқының сүйек қалдықтарына табылуына байланысты, ботайлықтарды бүкіл Евразия даласына алғаш рет жылқыны қолға үйретті, яғни бақташылықпен танымал. Ботай қонысымен бірге Маңғыстау өңіріндегі шебір елді мекені маңынан тас пен қыштан жасалған еңбек құралдары, ыдыстардағы сазбалшықтардың жаңағыдай түбі жұмыртқа тәрізді болып келуі, ыдыстарды әшекелеуі және шебір тұрағынан сол кездегі адамдардың ұлу қабырғаларынан моншақ жасап оны қолданылғанымен танымал. Құрметті оқушылар, бүгін біз сіздермен бірге тас дәуірі бойынша сабағымызды аяқтаймыз. Маған берілген тестті орындап, тапсырмаларды ертеңге дейін маған жіберерсіздер.